Қырғыз елінің денсаулық сақтау өкілдері Жамбылдың медицинасына қатты қызығушылық танытуда. Анығы, облыстағы салаға енгізілген инновацияларды тың тәжірибелер мен озық әдістер айқалпақты ағайынның көңілінен шығып отыр. Бір жұмадан бері біздің аймақтың медицина саласындағы жаңашылдықтармен танысқан көрші елдің ақ халаттылары алғашқы медико-санитарлық көмек бағытындағы тың тәжірибені өз елдерінде енгізуге мүдделі. Қырғыз делегаттар өңіріндегі үздік тәжірибелер орталығының жұмысымен танысып, оқыту семинарларынан өтті. Әріптесім Айгөз Леуханқызы толықтырады. Қырғыз мемлекетінен келген делегаттар ең алдымен Меркі, Жамбыл аудандарындағы және Тараздағы нөмірі 5-ші емхананың ішіндегі үздік тәжірибелер орталықтарының жұмысымен танысты. Екі елдің мамандары тәжірибе алмасты. Біз сіздерден көп нәрсені үйреніп кеттік. Ең біріншіден бұл социалдық қызмет және психологиялық қызмет. Себеби социалдық қызмет менен психологиялық қызмет біздин саламатты сақтау мекемелерінде жоқ. Эми біз сіздерді көріп, біз дағы ошол қызметті біздин мекемелерге сунуштап жатабыз. Эми біздин саламатты сақтау мекемелерінде психологтар пайда болып, ошондой эле социалдық қызметкерлер пайда болсо, элдин жардамына абдан муктаж болуп атат да. Эл менен иштеш үчүн социалдық қызметкер абдан маанилүү экен. Ошондой эле психологиялык жактан жардам абдан маанилүү экен. Эң биринчи максат бул ар бир оорунун алдын алуу. Биздин баягы потенциалды карап турсак, бизде саламат сактоо мекемелеринде жаңыдан гана цифровизация кирип жатат. А сиздерде бул цифровизация иштеп жатат. Биз дагы ошол тажрыйбаны көрдүк, ошол системаны көрдүк, ошол система биздин бир пилоттук айылда иштеп жатат. Эми ошол система жакшы иштеп кетсе, биз дагы ошол тажрыйбаны сиздерден алып, аны өнүктүрөбүз. Бүгүнде Жамбыл медицинасы медико-санитарлык көмек көрсөтүү багыты боюнча биринчи улуттук платформа санатында. Сарапчылар бизде медициналык әлеуметтик көмөктүн сапасы менен колжетимдүүлүгүн камтамасыз ететин инновациялык технологиянын табысты енгизилгенин айтып отур. Жамбыл облысы үздік тәжірибе орталықтарын ашу бойынша алдыңғы лекте осы жылы бірнешеу құрылмақшы екен. Бұдан бөлек салауатты ауыл, түрлі тренингтік орталықтар, билер кеңесі, мыйқан айналымның бұзылуының, сүт безі қатерлі ісігінің алдын алу жобалары бар. Яғни халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға қажетті жобалар жасақталған. Ал ер азаматтардың өмір сүру жасын ұзарту жобасы әлем бойынша алғаш рет Жамбыл облысында енгізілген. Көрші елдіктерді ерекше еліктіріп отырғанда осы медико-санитарлық әлеуметтік көмек отбасы мүшелерінің қажеттіліктерін талдай отырып жан-жақты зерделеніп жасалған жобада денсаулық сақтау ісіне тек дәрігерлер ғана емес, өзге де тараптар тартылады. Бұл көмектің құрамында мультидисциплинарлық топ жұмыс атқарады. Бұл жерде отбасылық дәрігерлер, одан кейін әлеуметтік медициналық білімі бар әлеуметтік қызметкерлер, психологтар және басқа да біздің қосымша мамандар қызмет жасайды. Негізгі мақсаты өздеріңіз білетін әлеуметтік қауіпті жоғары топтарды отбасында анықтау арқылы сол отбасындағы мүшелердің денсаулығына тигізетін қауіп-қатерлердің алдын алып, денсаулықтарын қорғау және өмір сүру жасын ұзарту болып табылады. Қырғыз Республикасының денсаулық сақтау министрлігі Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен халықаралық ынтымақтастық жөніндегі ГИЗ неміс қоғамы және Қазақстан Республикасы алғашқы медициналық санитарлық көмек ұлттық қауымдастығы келешекте бірге іс-қимыл жасауға ниет білдірді. Тараптар бұл туралы арнайы келісім шартқа қол қойды. Салауатты ауыл жобасына куә болған қырғыздар оны өз елдерінде енгізуге ықпал ететіндіктерін айтты. Айгүл Леуханқызы, Қанат Бақтылы, айқын ақпарат.